Балқашта демаламыз деп ауруханадан бірақ шықты. Қарағанды облысындағы демалыс орындарының бірінде 29 адам астан уланды. Қызуы көтеріліп, іші өткен 14 науқас бірден ауруханаға жатқызылған. Балқаш қалалық көпсалалы аурухананың инфекциялық бөліміне 14 адам жеткізілді. Оның 9-ы балалар, 5-і ересек. Олардың жағдайы орташа, интоксикация және ішек синдромына байланысты. Пациенттерге қажетті емін сараптамалар тағайындалды. Ауруханаға жатудан бас тартуына байланысты қазір динамикалық бақылауда. Өзін жайсыз сезінгендердің кейбір дәрігерлерге де қаралмай үйлеріне қайтып кетсе, өзгелері пансионатта жатыр. Ал кейбір демалушылар ұзақ жолға шықпасы үшін Балқаш қаласынан пәтер жалдап алған. Жүрегі айынып, лоқсып жатқан ересектерме балалардың дене қызуы 39 градусқа дейін көтеріліп жатыр екен. Демалушылардың нақты неден уланғаны әзірше белгісіз. Жаппай астан улану дерегі тіркелген бұл демалыс орны Балқаш көлінің жағасындағы ең қымбат қонақ үйлер қатарына жатады. Мұнда бір қонып шығу құны 45 мың мен 200 мың теңгенің аралығында. Осы оқыс жағдайдан кейін адам аяғы үзілмейтін демалыс орталығына барған облыс сіз мамандары қажетті сынамаларды алып тексеріс бастады. Балқаш қалалық санэпидбақылау басқармасының мамандары тарапынан эпидемияға қарсы іс-шаралар басталды. Оның ішінде ошаққа шығу ұйымдастырылды. Сонымен қатар науқастар арасында сауалнамалар жүргізілді. Қарағанды облысының санэпидбақылау департаменті қызметкерлері арасынан бригада құрылып, Балқаш қаласына іссапармен шығу жүзеге асырылды. Қазіргі уақытта зертханалық зерттеулер жүргізілмен қатар тергеу шаралары басталды.